Адам жеке тұрғын үйге ие болуды қалайды. Алайда оны бірден сатып алуға әрбір отбасының мүмкіндігі жете бермейді. Арма ардақты әлеумет, сіздермен бірге мен Жадыра Серікбекқызы. Бүгін біз көптеген қазақстандықтар үшін аса маңызды тақырыптардың бірі жалдамалы тұрғын үй алу тәртібін талқыламақпыз. Соңғы жылдар елімізде арендалық тұрғын үй бағдарламаларына деген сұраныс айтарлықтай артты. Бұл ипотекаға мүмкіндігі жетпейтін, бірақ тұрақты баспананы қалайтын азаматтар үшін тиімді шешім. Осы орайда студиямызға Абай облыстық отбасы филиалының директорының орынбасары Канапия Мира Сапарқызы келіп отыр. Қош келдіңіз. Алғашқы сұрағымның бірі, жаңағы мемлекеттік қолдау шаралары аясында жалдамалы тұрғын үй жайында өзіңіз айтып өтсеңіз, осы бағдарлама тәртібі жайында. Қайырлы күн. Біріншіден, жалдамалы тұрғын үйде тек Қазақстан азаматтары мен қандастар ала алады. Ол үшін міндетті түрде тұрғын үйге мұқтаждар тізімде, яғни бірыңғай электронды базаға тіркелеу керек. Жақсы, түсінікті. А кто может претендовать на получение арендного жилья? На получение арендного жилья могут претендовать все граждане Республики Казахстан, Кандаса, те, которые состоят в очереди. Основное требование – это постановка в очередь. Ал санаттар ішінде жаңағы пәтерлер қалай бөлінеді? При распределении жилья, согласно законодательству, 70%, в течение года 70% жилья будет распределяться социально уязвимым слоям населения. Социальные слои населения – это у нас ветераны Великой Отечественной войны, приравненные к ним граждане, участники военных действий, многодетные семьи, семьи, воспитывающие детей с инвалидностью, инвалиды первой, второй группы, дети, сироты, вдовы и вдовцы. Это 8 категорий, которые входят в 70% социально уязвимых слоев населения. Оставшиеся 30% будут распределяться между остальными очередниками. А какие еще дополнительные требования? Из дополнительных требований обязательное условие – это условие доходности. То есть при распределении арендного жилья с последующим выкупом обязательно будет учитываться доход очередников. Например, если состав семьи составляет от 2 человека и более, тогда на каждого члена семьи доход от трудовой деятельности, предпринимательской деятельности не должен превышать двукратного прожиточного минимума. Для семей 3 членов семьи уже не должен превышать 3,5 прожиточного минимума. Негізгі табысты болу керек, сол жайында айтып өтсеңіз, табыс көзі қалай есептеледі? Доход все рассчитывается за счет автоматически за счет государственных баз данных. Документы очередниками не собираются. Единственное, очередникам необходимо будет дать согласие либо отказ от получения арендного жилья. В доход учитываются именно трудовая деятельность, доход от трудовой деятельности и от предпринимательской деятельности. Социальные пособия в этот не входят. Алына ұсынылған пәтерден азамат бас тартып жатса, ол кезектен алынып тасталады ма? Очередникам будет предоставляться право выбора, когда в личном кабинете и с помощью СМС 1414 будет сообщаться о необходимости подписания через личный кабинет. Очереднику дается 3 рабочих дня для подписания. При этом нужно использовать подписание, используется электронно-цифровая подпись. Подписывая электронно-цифровой подписью, человек либо соглашается, либо отказывается. При этом, если он отказывается от квартиры по тем или иным причинам, из очередности его не исключают. Жаңа табысты есептеу кезінде жаңағы қандай табыстар ескеріледі? Және сіздер пособияны есептелмейді дедіңіз, соны нақтырақ айтсаңыз. При расчете, превышает доход положенного установленного требования или нет, учитывать только доход от трудовой деятельности. В трудовой деятельности и относится и доход от предпринимательской деятельности. То есть адресная социальная помощь, пособие государства туда здесь не учитывается. Жалпы айтыңызшы, қандай санаттағы азаматтарға тұрғын үй басымдылықпен беріледі, яғни приоритет деп жатамыз ғой?
При распределении арендного жилья, как я говорила выше, 70% включает социально уязвимые слои населения. Вышеперечисленные 8 категорий, куда входят многодетные семьи, семьи, воспитывающие детей и инвалидов, вдовы, вдовцы, ветераны Великой Отечественной войны, инвалиды первой и второй категории. И есть такая категория дети-сироты. Из 70% социально уязвимых слоев населения 20% в обязательном порядке это распределяется между детьми-сиротами. Жаңа өзіңіз сөзіңіз айтып кеттіңіз ғой, 14-14-тен ақпарат келеді. Егер ол ақпаратты 3 күн ішінде ол кісі жауап қайтармаса, қандай жағдай орын алуы мүмкін? Енді көрермендерге де бұл қызықты шығар, өйткені біреудің уақыты болады, біреудің уақыты болмай қарай бермей жатуы мүмкін. Ну, да, такие случаи, скорее всего, могут быть, когда либо человек не успел подписать. Если в течение 3 рабочих дней в личном кабинете не будет подписано согласие, либо отказ, тогда эта квартира распределения уже уходит следующему очереднику, который стоит ниже стоящий по очереди. Я жауабыңызға рахмет. Біздің көрермендердің көкейінде жүрген сауал деп білемін. Осы пәтердің көлемі жаңағы әр адамға қанша шаршы метрден қарастырылады, ол неге байланысты бөлінеді, сол жайында ақпаратпен бөліссеңіз. Хороший вопрос. При распределении арендного жилья с последующим выкупом обязательно должно выполняться условие, что на каждого члена семьи предоставляется от 15, не менее 15 квадратных метров, ну не превышающих 18 квадратных метров. При этом есть отступление, если в семье имеются члены семьи с инвалидностью или же имеющие тяжелые заболевания, то может предоставляться отдельная комната. Если мы говорим о квадратуре менее 15, составляющей не менее 18 квадратных метров, но при этом это должна быть не меньше однокомнатной квартиры. Жақсы рахмет. Жалпы жаңа сұрағымызды қойдық қой. Табыс көзіне байланысты толығырақ айтып өтсеңіз, ол неге байланысты есептеледі, қандай жағдайларда осы жайында? При распределении арендного жилья обязательным условием выполнение расчет доходности. То есть при этом очередники не предоставляют справки на бумажном носителе, все данные берутся из государственных баз данных, при которых, если состав семьи не превышает 2 человек, то доход за последние 6 месяцев на каждого члена семьи не должен превышать 3,5-кратного прожиточного минимума. А членам семьи составом более 3 человек не должен превышать за последние 6 месяцев не более 2-кратного прожиточного минимума. Жақсы. Осы орайда жалпы арендалық жалдамалы деп жатырмыз ғой. Бұл үйлерді кейін адам өз атына аудара алады ма, мүмкіндік бар ма? Қандай процесстер жүреді? Да, конечно, жилье, которое распределяется, оно и называется аренда с последующим выкупом. То есть после распределения жилья основная задача от Басбанка будет заключаться в том, что распределить жилье очередникам согласно требований законодательства. Затем списки распределенных квартир, домов будут направляться уже в местный исполнительный орган, жилищную инспекцию, где будут заключаться договора аренды с последующим выкупом. Тағы да бір сұрақты нақтылап алғым келіп тұр. Жаңағыдай айтып жатырмыз ғой, кезекке бұған дейінгі тұрған азаматтар қазір енді сіздерге отбасы банкке заң бойынша ауысқаннан кейін ендігі кезектік бірінші ол жылына қарайды ма, әлде жаңағы очередь бойынша келе жатқан тізімге қарайдымыз ба? Да, с 24 мая 2025 года постановку на учет занимается теперь Отбасбанк. Очередность, которая была до 24 мая 2025 года, она полностью сохранена и сейчас размещена на сайте банка urken.otbasbank.kz. Сохраняется все: дата постановки, число, месяц, год постановки, даже с указанием времени. Единственное, что на нашем сайте не будет указана именно нумерация, но сохраняется очередность. Теперь новые люди, которые встают в очередь, они с помощью нашего сайта, электронной цифровой подписи подают заявку с указанием категории, либо без определенной категории. Основное условие – это отсутствие недвижимости за последние 5 лет. Документы также не предоставляются, все данные уже подтягиваются из государственных баз данных. При этом еще раз хотелось отметить, что вся очередь, которая до этого действовала, она в таком же порядке и сохраняется на сайте нашего банка.
Жақсы рахмет, Мирас Сапарқызы. Құрметті көрермен, бүгін біз жалдамалы тұрғын үйді алу тәртібі мен жеке ережелер жайында Отбасы банкінің өкілімен толық нақтыладық, анықтадық деп ойлаймын. Бағдарлама ең алдымен ол баспанаға мұқтаж жандарды қолдауға бағытталған атап өткім келеді. Осымен бүгінгі шығарымызды аяқтаймыз. Келесі кездескенше амандықта жолығайық. Сау болыңыздар.